Мың құбылған баға жұрттың қалтасын қағып қана қоймай, кәсіпкерлерді де шыңға батыруда. Әсіресе құрылыс саласындағы іскерлерді тығырыққа тіреп барады. Қиындыққа төзбегендері шетінен жабылуға бекінген. Сала өкілдері елдегі құрылыс компанияларының 20% банкротқа ұшырауы мүмкін деп бүгін тағы да дүрлікті. Ал құзырлы министрліктің уәжі басқа, олар тіпті бұл мәселені жоққа шығарды. Сонда жасанды ажиотаж кімге тиімді? Құрылыс компаниялары көл көсір пайда көрсе де үкіметтен неге көмек талап етеді? Айзат Қайырлыбек қызы мәселенің мән-жайын ашық айтып береді. Құрылыс компаниялары банкрот болатын күн алыс емес. Таң атпастан тараған бұл жаңалық естіген құлаққа түрпідей тиді. Кәсіпкерлер сөзіне сенсек, елімізде ақшаны күректеп табатын құрылысшыларға да тықыр таянған. Жергілікті атқарушы органдардың заказ бойынша істеп жатқан 1000-нан астам мекемелер бар. Сол 1000-нан астам компаниялардың мысалы 200-і банкротқа ұшырайды, 40 000-ға дейін азаматымыз жұмыссыз қалады. Ол сондықтан ол сондай өте маңызды мәселе. Мәселенің төркініне үңілсек, жақында ғана баспана кезегін әкімдік отбасы банкіне берген. Енді пәтер мемлекеттік бағдарламалар арқылы тек осы жерден таратылады. Алайда бұрынғыдай кез келген үйді алу мүмкіндігі жоқ. 42 айынан бастап, енді үкімет тарапынан жеке құрылыс компанияларынан баспаналы мүмкіндігі жоқ. Яғни, сіз егер үйдің кезегінде болсаңыз, тек қана отбасы банктің серіктестері немесе мемлекеттік құрылыс компаниялары үйді салғаннан кейін ғана, сіз сол үйлерден ғана баспаналы боласыз. Бар гәп осында. Үй сату үшін енді тендерге қатысу керек. Онда шарықтатып, еселенген баға қой алмайсыз. Барлығы мемлекет бақылауында. Кәсіпкерлер үшін тиімсіз болғанымен қарапайым жұрт үшін қол жетімді. Қазақстандық тұрғын үй компаниялары солар мысалы нарықтан ақшаны өздеріне тартады. Біз соның тартқан ақшасын субсидиялаймыз. Сөйтіп ақшаның құнының бағасын түсіреміз. Алайда бизнес өкілдері тендерден бастарын ала қашады. Бұған құрылыс материалдарының күн санап қымбаттауы себеп дейді. Келісім бойынша бастапқы баға уақыт өте еселеніп шыға келеді. Араға айлар салып, мемлекет баға айырмасын өтеп бергенше, құрылыс тоқтап, компания шығынға батады. Қазір неге шілде айында, маусым айында басталды мынау бағаларды қарастыруды. Қазір уақытқа дейін әлі аяқталған жоқ. Жарты жылдан асып кетті. Мерзімі ұзарып кетсе, пайда көрмейді. Пайда көрмегеннен кейін бизнес оған ол салаға барғысы келмейді. Қазірдің өзінде баспана 30%-ға қымбаттаған. Сарапшылардың айтуынша, бұған теңгенің құлдырауы Қытаймен жабылған шекара ықпал етіпті. Келер жазда тұрғын үй құны тағы 15%-ға өсуі мүмкін. Сондықтан бизнес өкілдері әлеуметтік бағдарламалар санын арттырып, оны жеке секторға беруді ұсынып отыр. Айзат Қайырлыбекқызы, Әділғазы Төлеміс, Атамекен бизнес арнасы.